Арнамызда тамашылап отырған барлық көрермендерге қайырлы таң. Таңшолпан үшін сағатын бастайды. Қымбатты телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Ал бүгін біздің студиямызда қонақта мемлекет және қоғам қайраткері, филология ғылымдарының докторы, академик Әділ Ахметов ағамыз. Аға, ассалаумағалейкум. Алейкум. Қош келдіңіз. Біздің шақыртуымызды арнайы қабыл алып таңға уақытыңызды бөлгеніңізге ерекше алғыс білдіреміз. Қош келдіңіз. Енді бүгінгі сұхбатты ең алдымен міне газет беттерінде жарық көрген толық күйдегі мақала елбасының Қытай Халық Республикасы мемлекеттік сапары барысында қозғағымыз келіп отыр. Бұл ресми сапардың маңыздылығына өзіңіз тоқталып өтсеңіз. Енді бұл сапардың маңыздылығын біз бірден айтуымыз керек. Бұл жай ғана сапар емес, мемлекеттік визит қой. Қытай Халық Республикасының президентінің арнайы шақыруымен барып отыр. Әрине негізгі мәселе Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті ғой. Ал бұл саммиттің де ерекшелігі бар. Қазір 4 миллиард халықты қамтитын үлкен халықаралық ұйымға айналды. Оның үстіне өткен жылы Пакистан мен Индия қабылданды ғой. Сонда енді жер шарында 7 миллиард халық болса, соның 4 миллиардын осы ұйым қамтиды. Сондай үлкен саммитке біздің президенттің шақырылуы жайдан жай емес. Өз сөзінде де айтып кетті, осы Қытай менен қарым-қатынас орнағалы бері біздің президент ол елге 18 рет сапар жасапты. Иә. Оның енді көпшілігі экономикалық қарым-қатынастар, мәдени, саяси қарым-қатынастарға байланысты, ал оның ішінде бірнеше рет Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммитіне. Ал енді көп мәселелер талқыланды. Бүгін егемен Қазақстанда айқында ақпарат құралдарының бәрінде ашықты жазылып жатыр. Олардың бәріміз таусалмаймыз. Сондықтан келелі-келелі мәселелер қаралды. Үлкен-үлкен инвестициялық жобаларға қол қойылды. Мемлекеттік сапар барысында екі жақты 9 құжатқа қол қойылды деп жазылған. Енді өзің айтпақшы, келелі расымен үлкен инвестициялық құжаттарға қол қойылғаны осы түгелдей газет беттерінде барлығы айшықталып тұрып жазылған. Қымбат телекөрермендер, сіздер де міндетті түрде уақыт бөліп газетті оқып шықсаңыздар болады. Дүниежүзілік сауда ұйымына мүшелігі туралы сөз қозғалды. Осы туралы айта кетіңізші осы сапар барысында. Енді дүниежүзілік сауда ұйымы деген ол үлкен ұйым ғой. Кейде сол сауда ұйымының заңдарына сәйкес емес кейбір оғаш дүниелер де болып жатыр. Ережелер бұзылып Ережелер бұзылып жатыр. Оны бұзып атқан, мысалы үшін, ақш тарапынан бұзылып жатыр. Мынау жаңағы Еуропадағы мемлекеттерге, Канадаға, Мексикаға, Қытайға, тіпті басқа мемлекеттерге жаңа санкция қоюы, әсіресе мына Еуропаның алюминий мен болатына үлкен жаңағы қосымша құн төлеу мәселесін қойып отыр. Қазір Еуропа мемлекеттері бұған үре түрегеліп қарсы шығып жатыр. Өйткені экономикасына нұқсан келеді ғой. Әрине. Ал енді Қытай ол үлкен мемлекет, ол жер жүзіндегі ең екінші экономика. Оларға да көп нұқсан келеді. Бірақ Қытай оның бәрін еңсереді. Солай емес пе? Ресейге қойып отырған санкциясын өздеріңіз білесіздер. Осының барлығы дүниежүзілік сауда ұйымының қағидаларына мүлде қарсы дүниелер. Кейде ондай халықаралық абыройлы ұйымның абыройы кетіп жатыр қазір. Солай деп айту керек. Енді мен көз салған тағы да бір дүние, келіссөздер барысында Қытай тарапы Қазақстанның экологиялық тұрғыдан таза ауыл шаруашылығы өнімін өз нарығына жеткізуге. Сондай ақ энергетика саласындағы мұнай-газ кешеніндегі, сондай ақ мәдени-гуманитарлық байланыстар, жаңа технологиялар мен цифрландыру салаларындағы екі жақты ынтымақтастық тереңдетуге мүдделіктерін танытты. Яғни цифрлық Қазақстанды атап өткеніміз дұрыс шығар осы уақытта. Цифрлық Қазақстанды міндетті түрде атап өтуіміз керек, өйткені бір белдеу бір жол дейтін үлкен жоба бар ғой. Мынау жібек жолы қайтадан тірілді ғой. Иә. Ал енді сонау анау тынық мұхиттың жағасындағы порттан бастап Дюссельдорфқа дейін, мысалы үшін бір аптаның ішінде жүк пойыздары зымырап өтіп шығады. Ал енді осының цифрлық технологияға тікелей қатысы бар, өйткені біз оза жапқан елдерменен әлі терезеңіз тең тұр деп айтуға болады бұл салада. Біз енді бастап жатырмыз. Егер цифрлық технология жаңағы логистикаға, транспорт жүйесіне енетін болса, біздің территория арқылы өтетін пойыздарға жаңағы кететін уақыттар өте азаяды. Ондай кезде пайда шаш етектен болады. Неғұрлым көп жүк өтсе, одан транзиттен түсетін пайда да мұнай мен газдан артық болмаса кем болмайды.
Сондықтан цифрлық технологияны біз қолға алып атқанымыз өте дер кезінде болып атқан дүние. Жібек жолы қайта жаңғыртып жатыр, иә, экономикамызды. Жібек жолы жаңғырып жатыр деп айтуға болады, қайтадан. Әрине. Тағы бір сұрақ, енді бұл сапардан ел экономистері де, жалпы ел тұрғындары да, сауатты жанның барлығы жақсы нәтиже күтеді, иә? Әрине. Қандай болжамдарыңыз бар сіздің? Енді мен жаңа айтып кеттім ғой. Ақша дүниеде ақша қай жерде дейтін болсаңыз, біреуі Америкада, бірақ меніңше Қытайда көбірек деп сияқты. Қытайда көбірек сияқты. Өйткені Америка Құрама Штаттарының өзінің Қытайға берешегі мен қарызы шаршетектен. Сондықтан Қытайдың экономикасы әлемдегі экономикалардың ішіндегі өте қарқынды дамып келе жатқан экономика. Сонда елменен біздің қарым-қатынас жасап отырғанымыз одан әрине пайда келеді. Тіпті 18-ші ғасыр Қытайдың ғасыры деп бекер айтылмайды, өйткені Америка Құрама Штаттары мен Еуропаның бүкіл жалпы ішкі өнімінен де көп болған бұлардың жағы ішкі өнімі. Ал қазір жетеғабыл космосқа шығып кетті. Әлемдегі жаңағы оза дамыған елдер өздерінің экологиялық тұрғыдан жаңағы зиян келтіретін зауыттарын еңбек жұмыс қолы арзандау Қытайға бәрін шығарып қойды ғой. Текстильде сонда, мебельде сонда, ұшақтар шығаратын зауыттарда сонда, автомобиль шығаратын зауыттарда сонда, сонда барлық технологиясын беріп қойды да, қазір Қытайда ешкім қуып жете алмайды ол жағынан. Тіпті аналардың өзінен басып озайын деп тұр. Сондықтан бұл жерде Қытай менен аспан асты елді дейтін термин бар емес пе? Кезінде Никсон осы аспан асты елін біз не білеміз, экономикалық қарым-қатынастан басқа ештеңе білмейміз ғой деп. Киссинджерге өзінің қауіпсіздік мәселелері жөніндегі кеңесшісіне тапсырма берген. Киссинджер өмір бақи 40 жылда 50 рет барып Қытайды зерттеп, Қытаймен санасу керек екенін ашқысынген мойындайды. Егеменде менің мақалам жарияланған Киссинджер таразылаған Қытай деген. Қытайдың тек қана экономикалық жағдайын емес, мәдени құндылықтарында ашып береді. Тарихи құндылықтарында ашып береді. Бұл елменен санаспауға болмайтынын мойындайды. Өйткені бұл ел мың жылғысын бұрынырақ ойлайтын қалды. Иә, стратегиясын баяу жүзеге асады. Жаңағы ашық жаңағы ниетін, пиғылын білдіре бермейді. Өте сұңғыла саясатпен жүретін ел. Мемлекеттік сапардың енді сәтті болуына тілекшіміз. Ең басы екі ел арасындағы достық әрқашан мығым болсын деп тілейік. Енді Әділаға, еліміздегі айтулы оқиғалардың бірі және өзің сөз басын айтқанда терезесі тең қазіргі уақыттағы еліміздің елордасы Астана қаласы 20 жылдығы. Биыл межелі үлкен дата біз үшін Астана қаласы 20 жылдығы дегенде енді 90-шы жылдары Астанаға келген өздеріңіз жақсы білесіздер. Астананың дамуы сіздердің көз алдарыңызда өтті, өтуде, дамуда қазіргі уақытта. Өте орынды сұрақ. Кезінде президенттің Астана туралы осы Астананың қалай пайда болған жөнінде ең мықты жазған президенттің өзі болатын. Еуразия жүрегіндегі деген монографиясы бар. Сол кезде айтылады, сәуегейлік жасайды, осы қаланың келешегі қалай болады, сәулеті мен дәулеті жарасқан, жаңағы небір сәулеттік ғимараттар сап түзеген, сондай үлкен қалаға айналады деген. Қазір сол айтқан сәуегейлігінің бәрі іске асты деп айтуымыз керек. Бірақ сіз бұны айтқанда Астананың бас архитекторы біздің президент. Ал енді осының қазір жоспарына қараңызшы, қалай дамып бара жатыр. Батысқа да, шығысқа да, солтүстікке де, оңтүстікке де жаңағы өсіп бара жатыр. Бірақ жай қалай болса солай емес. Жаңағы әлемдегі архитекторлардың ішінде оқ бойы озық тұратын Куракава менен Британияның Норман Фостер дейтін мықты архитекторларының дизайныменен жасалған жоспар бойынша келе жатыр. Сондықтан бұл қаланың келешегі өте керемет. Қазір қыздың жиған жүгіндей деп айтуға болады. Ал енді 20 жылдығы келе жатыр ғой. Сол 20 жылдығына мен мынау бір кітаптың тұсауы бүгін келеді. Ғасыр ғибраты. Сол егеменде осы жаңа айқындағы мақала үшін алған бұл. Ал енді осы кітапта осы біздің Астана туралы кәдімгі екі мақала бар. Жаңағы президенттің кітабына сараптама, сонан кейін мынау әлемдегі ең үздік архитектор ғалым Франк Альбо, канадалық ғалымның
өткенде Экспоның аясында тұсауы кесілген Астана деген кітап бар. Сол туралы да мен сараптама жасадым. Сондықтан да мына кітаптың өзі мына рухани жаңғырудың Астана рухани жаңғырудың символы. Сондықтан да мына жерде рухани жаңғыру белгісі тұр. Содан кейін мына соңғы бетінде Астана 20 жылдық. Әдемі мұхабасы өте әдемі екен. Былайша айтқанда мына кітап біздің Астананың да содан кейін еліміздің 27 жылдығына да арналған рухани жаңғырудың символына арналған кітап деп айтуға болады. Қашан жарық көреді? Бүгін Егемен Қазақстанда, бүгін ғой. Бүгін тұсауы кесіледі Егемен Қазақстанда сағат 3-те. Бүгін тұсауы кесіледі Егемен Қазақстанда. Қолың бос болса кел, бір кітап берем. Міндетті түрде аға. Ерекше кітап, бағана өзіңіз де сөз бастап қалдыңыз. Елбасының сәуегейлігі бастапқыда болжамы барлығы түгелдей орындалып жатыр деп. Иә, барлығы түгелдей. Елбасыпты жуырда ғана бір сөзді айтты. Астана қазір әлемдегі елдер қызыға қарайтын, өзге қалалардағы тұрғындардың келгісі келетін, ал Астананың тұрғындары мақтана алатын қалаға айналды. Енді айтқандай қой, қазір Астана туралы халық не деп жүргенін айтайын ба? Астана отанымыздың жүрегі дейді. Солай ма? Дәл солай. Енді мен айтып отырмын, Астана ұлы дала елінің рухани жаңғырының символы. Өйткені мынау Астана осы біздің қаншалықты жаңғырғанымыздың көрінісі. Әрине. Жастардың қаласы, болашақтың қаласы. Қоса кету керек, жалпы Экспо 2017 көрмесінен бөлек Астана экономикалық форумында әлемнің түкір-түкірінен келген барлық инвесторлар, бизнес алпауыттарының өзі бұл қалаға, біздің елордамызға ерекше қызығушылық танытты. Біздер айтуымыз керек, жасырақ кезінде де мысалы үшін Еуропадағы ынтымақтастық және қауіпсіздік ұйымының саммитін өткізген қала. Астана форумын өткізіп жатқан қала. Экономикалық форум. Сонан кейін бұл әлемдегі үлкен саясаттың астанасына айналып бара жатыр. Евразиялық экономикалық одақтың да тұсауы осы жерде кесілген. Дінбасылардың да әлемдегі мысалы үшін Азиядағы өзара іс-қимыл және сенім шараларының да астанасы бұл. Шостымда жиналыстары осы жерде өтеді. Мынау Евразиямен байланысты, одақпен байланысты үлкен жиналыстардың бәрі осы жерде өтеді. Содан да болар ағай, кеше ғана жаңа рейтинг жарияланды. Қазақстан Республикасы, Астана қаласы оның ішінде әлемдегі ең бейбіт құмар, бейбіт сүйер, бейбітшілік сүйер елдер тізімінде 70-ші орында. Ресейді көп мемлекеттер тартта қалдырып. Франк Альбо осыны өте қадап айтады. Бейбітшіліктің тұғыры дейді Астананы. Иә, біздің негізгі қағидатымыз. Біреу сөзің сөйлесе тілің шығып бара ма дегендей. Канада деген былай климат жағынан, географиялық жағынан бізге ұқсас ел ғой. Иә. Соның үлкен архитекторы, әлемде танылған архитекторының жаңағы сөзі көп адамды ойландырады. Өйткені алыстан көріп отыр. Сонан кейін біздің Астанадан шыққан идеялар тек қана еліміздің мүддесі емес, әлемнің мүддесінен шығады. Жаңағы әсіресе мына ядролық құралдарға қарсы қимыл. Алғашқы болып қимыл жасау. Сонан кейін жаңағы Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесіне тұрақты емес екі жылға мүшелік болып сайланғанымыз. Бұл біздің тек қана еліміздің мәртебесін өсірмесе төмендетпейді. Әрине соның басында әрине біздің президент тұр. Елбасының сөзімен айтатын болсақ, Ерке Есіл жағасында бой көтерген ерекше сәулеттік ландшафты бар, бірегей мүсіндік нышандары сап түзеген, жоғары технологиялы болашаққа ұмтылған, өзгені сыйлап, өзінің жаңа астанасымен өз елін шексіз мақтаныш тұтатын көп ұлтты және көп дінді халқы бар әсем де мейірлі астанамыз міне осындай қала. Міне мен мақалаға соны эпиграф етіп алдым. Эпиграф енгізіпсіз, өте әдемі. Өте сәтті, керемет айтылған сөз. Енді расымен де мәдени керемет үлкен іс-шараларының да ошағына айналған Астана қаласы. Тіпті театрландырған қаншама әлемді қойылды. Театрларын былай қойғанда Астана операны қараңыз, оны хореографиялық училищеге салынған ғимаратты қараңыз, Қазақстан концерт залын қараңыз, денсаулық сақтау саласындағы үлкен ғимараттар бой түзеп тұр ғой. Иә. Енді кіреберісі жаңағы әуежай, одан кейін анау вокзал, содан кейін мына көшелерде сәулетімен дәулеті жарасқан үйлер сап түзеп тұр ғой. Осының бәрін осылай болады деп кім ойлады? Мен мысалы үшін 2099 жылы сыртқы істер министріне бірінші орынбасар болып келгенде сол жағалауда көк пөмбек жасыл дала болатын. Кейін осы жерде кейбір жігіттерден сұрасам айтады, біз бұл жерден қоян аулайтынбыз деп. Балық ұстайтынбыз дейді. Сол уақыт. Міне, ешкім жоқ кез. Қазір адам танымастай. Экспо 17-нің өзі не үлкен қала салынды ғой. Иә. Анау ғимараттары қандай керемет салынған.
Қазір ол жер үлкен қалаға айланып келді. Құдды бір басқа бір мемлекетке түсіп кеткен деп. Ботаникалық жаңағы бақтың өзі өсіп келе жатыр. Содан кейін жасыл желегі қандай керемет. Айналасындағы жасыл желекті де осы Астана үшін жаңағы тапсырма беріп, ағаш өспейді дегендердің аузына құм құйып, осы жан-жағымыздың барын орман жасағанда осы Астана. Мен оны Астана деп отырмын, Астана емес, әрине президент. Жақында жер үсті метрода жүретін болады, иә? Бұның барлығы халықаралық стандарттарға сай болу алдыңғы қатардан көрінудің ең үлкен дәлелі деп ойлаймын. Маған сізге осы сүбелі ойыңыз үшін, келелі әңгімеңіз үшін, жақсы сұхбатыңыз үшін, таңмен таласа ең басты алтын уақытыңызды бөліп келгеніңіз үшін алғыс білдіремін. Кітап үшін сізге мол алғыс. Үшін, Астана үшін ол уақыт сол ешқандай зиян емес қой. Әрине, рахмет сізге. Астанамыздың 20 жылдығы құтты болсын дейміз, қымбатты телекөрермендер. Өзіңізге ерекше алғыс білдіреміз. Ауырмаңыз. Денсаулығыңыз жақсы болсын. Мен де ризашылығымды білдірейін. Мына жерде біраз кітаптар жатыр екен. Осы кітаптардың қасында мынау да жатсын. Жақсы, міндетті түрде. Ендеше қымбат телекөрермендер, міне Таң шолпан бағдарламасының ұжымына Әділ ағамыздың атынан ғасыр ғибрат атты кітабы бізге сыйға тартылып отыр. Ерекше алғыс білдіреміз. Топырақтан тысқары жүз жасаңыз. Көп рахмет. Бізде қымбат телекөрермендер, дәл қазір шағын ғана жарнамаға кезек береміз. Ал сіздер алысып кетпеңіздер.